Kaptan, bunalar kaytadı, çay. Ay. Ay, kolum. Normal mi bari? Ayağım sel orada. Git dur. Tüy ağaya bağlamaysız ba? Bizden kele jatkanımızdı, kördünüz koy. Ер назарын бір жері майып болғанда не істешеңіз? Енді мен әдейі істемедім ғой. Ер назар, қазір сен барда медбикеге барып қаралшы. Ер дәрі дәрмек бір нәрсе қажет болса мен өзім алып беремін, жарай ма? Ой, жоға ағай, ештен кетпейді. Жай ауырып қалды ғой, дәрігерге баратындай емес. Сонда да барда бір қаралшы бар. Қараласау дегеніңіз не? Өзіңіз апарып қаратпайсыз ба? Сіз ғой ер назарды қағып құлатқан. Енді мен ана жақта жұмыстарым бар еді. Сонда адамның өмірінен сіздің жұмысыңыз артық болып тұр ма? Жоқ, жұмысым артық емес. Мен аяқта отырмасам ба, директор көріп қойса ертең айлығын бермей қойды. Сіздің ойлағаныңыз жұмыс емес, тек қана ақша ғой. Үй достар қойыңдаршы, не ол сендерге сөн шақты, тимеде де тигеде етіп. Тархан ағай бара беріңіз, балалар сізге жай әзілдеп жатыр ғой. Ренжімеңіз ағай, бірақ қой. Ха, бәсе, бәрі жақсы ғой, болды, жұмысқа кеттім онда. Пранктарың бар болсын, өзі ақ көңіл ағайды соншалықты шошытып, не үлкен адамдармен сөйтіп ойнамасаңдаршы. Ерназар шынымен қатты ауырып тұрған жоқ па? Жоқ, қазір басылады. Онда жүріңдер асханаға, ертерек тамақтанып алайық. Қазір спортзалға барғанда футбол ойнайықшы, алып шашки ойнай бермей. Енді жүрейік сол қыз басымызбен футбол ойнап. Қойшы, қызық қой, ойнайық та. Ол не, өскен өнген ортаның қызы. Футбол емес, қашар деп ойнайшы, ол да қызық ойын ғой. О, соны ойнайық. Сен бір жағына шықсай, кім не айтса соны қолдай бермей. Ой, көп армандай бермеңдерші, бәрібір еш нәрсе ойнамайсыңдар. Ағай қазір жаттығу жасатып қояды. Так, балалар, қайда кетіп бара жатырмыз? Не істеп жүрміз? Біз дене шынықтыру сабағына. Дене шынықтыру сабағына осылай барасыңдар ма? Формаларың қайда? Формам сол жақта жаңа апарып қойғанбыз. Жарайды, ендеше барыңдар. Бекерден бекер коридорда сандалып жүрмей. Қара бұлар да. Бекерден бекер сандалып жүргілер келеді. Саламатсыз ба? Қалыңыз қалай, жақсыз ба? Сәлеметсіз бе, жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жақсы, шүкір. Өтіп кетсем бола ма? Өтіңіз, иә, бола. Осы ақындардың бәрі өлеңін Айгүл, Айгүл деп жазған сияқты ғой. Расул, ана қасықты алып жүрші. Осы апайдың тамақтары күшті ше? Қарақат, сен не жейсің? Жоқ, мен еш нәрсе жемеймін, мен шай іше саламын. Сенде шай жоқ екен ғой, мен барып апайдан алып келейін. Туй, махаббатай. Ерназар, маған да шай ала салшы. Ей, ол саған алмайдың, оны алып келетін адамым бар ғой. Ой, қателесіп кетіппін. Қарақат, Ерназарға да айта салшы, маған да шай алсын. Қойындаршы, қайдағын айтпай. Қарақат, қойындаршы, сен де Ерназардың атасың ғой, иә? Неге сұрап тұрсың, көзінен көрініп тұр ғой нататын. Қарақат қайда кетіп қалды? Қарақатың мантыр жегісі келіп кетті. Айтпады ғой? Сен оны айтпай түсіну керек еді. Сендер бір нәрсе айтып қойған жоқсыңдар ма? Жоға, өз кетіп қалды деймін. Сендер ренжітіп қойсаңдар, аямаймын ше. Той, сөйлей бермей, тамағыңды жеші. Басқалардың шашқан неге біз жинауымыз керек? Енді осы жерде біз ойнаймыз ғой. Қазір осы жерде жинап жүргенше қоңырау болатын болды ғой. Айттым мен сендерге шашки ойнай берейік деп, тіптің соны ойнай бергенде мына жердің жинап жүрмейтін едік. Бекер айтыптым қашар деп ойнайықшы деп. Енді жүрісіміз мынау не қаша алмай. Так, балалар, не істеп жүрсіңдер, сабақ қайда? Бізде дене шынықтыру сабағы ғой, апай. Сендерге 2 сағат бой дене шынықтыру сабағы деп кім айтты? Сендердің сабақтарың сыныпта. Апай, сонда қоңырау болып қойды ма? Жәрине болып қойды.
Тез-тез формаларыңды ауыстырыңдар да сыныпқа жүріңдер. Дуой, біз ойнатты үлгірмедік қой. Көп сөзді доғар, жүріңдер. Кешіріңіз апай, біз қоңырауды естімей қалыппыз. Қазір барамыз. Жүр. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Осы қосымша сабаққа осы төртеуміз-ақ келдік пе? Қызық, апай қашан келеді екен? Қарқат, сен әлі ренжіп жүрсің бе біз? Ойнап айттық қой әншейін. Ойнадық деп адамдар ренжіді екен, бола ма? Түй, тиме дейді, тие де етпеш. Енді сендердікі дұрыс па? Әне, айттың ғой, бұның жақтаушы періштесі бар деп. Мынау не? Қане, берші көрейін. Қане, ашып оқиық та? Біреудің хатын оқыған ісінес, есіне беріңдер өзі оқысын. Сен ба хатты жазған, сол үшін оқытпай тұрсың ба? Жоға, мен кімге хат жазамын? Қане, оқышы. Сәлем, сен бұл қатты оқып таңырқап отырған боларсың. Бірақ саған бұл қатты жазбасыма амалым болмады. Саған деген ыстық сезім жүрегіме тыныштық берер емес. Мен осы уақытқа дейін дәл сенде еркекке дәл бұлай ғашық болып көрмеппін. Сенден сұранарым, мені мына бір алапат сезімнен құтқара көр. Мен білемін, сізде мен ұнатасыз. Оны маған деген көзқарасыңызда нақ байқағанмын. Арнасына сыймай толқындап жатқан сезім атты теңізіме сен бір өзің желкенді қайық болып келгейсің. Мендегі толқындар сонда ғана басылар. Опа, қарақат, сен ба Ерназарға хатты жаз жүрген? Кім айтты бұл хатты мен жазды деп? Қойындаршы, хат маған арналған емес қой. Мен оны сипаттауға мүлде келмеймін. Енді қарақат сені солай көретін болып тұр ғой. Айтып тұрмын ғой сендерге, хатты жазған мен емес деп. Мейлі, қойдық. Эх, шіркін, бізге кім қашан хат жазады екен? Қойындаршы мазақтай бермей, мүмкін басқа бір адамға жазған шығар. Енді біздің сыныптағы біреуге арналғаны анық қой. Ал енді отырып алып сабақ оқыңдар, ене шынық тұр аяқталды. Қалғандары қайда? Бе, қазір келет, отыра берш. Мынау не? Мынау кімдікі біреудегі түсіп қалыпты ма? Ешкімдікі емес па? Бұл не? Конверт па? Білмеймін, сәлем хат деп жазып қойыпты. Ешкімдікі болмаса, тастай саламын. Сәлем хат десе біреуге жазған хат қой мынау? Берші оқып көрейік, не хат ол? Құрметтім, неге екенін білмеймін. Сізді көрсем, тілім бұрмаланып, жігіттігімнен арылып, момақан мысықтай болып қала беремін. Оның себебі сіздің сұлулығыңыздан болар деп ойлаймын. Әр күн сайын сізден көз алмай қарап отырамын. Әр сәт сайын сіздің сұлулығыңызға таң қалып, әрі тамсанып отырамын. Сізге деген сезімді айтып жеткізе алмаймын. Тіпті жасата алмай отырмын. Бірақ сіз сондай әдемісіз. Сіз менің ғана қаншамсыз. Уф, шыркынай, бір жазушы жазып қойна хатты. Қайсыңға арна жазыпты? Одан бұрын кім жазыпты деп сұрауымыз керек қой? Қарамандар маған олай. Мен олай жаза алмаймын. Басқа сыныптағы балалар жазған шығар. Біздің сыныпта жатқанын қарағанда біздің біреуімізге арналған. Енді атын ата жазбай ма, кімге арналған қалай білеміз енді? Кімге арнатса, соған арнатсын. Дайындалыңдар, қазір апай келеді, сабақ оқиық. Ал бұл хат әзірге менге тұра берсін. Неге сенге тұрады, мүмкін маған арналған шығар? Ой, мағым, мәсінде ақ тұра берсін.
Қалай ойлайсың, бұл хат кім жазды? Кімге сенесің? Саған арналған хат қой. Қойш, маған хатты кім жазады? Мүмкін саған жазған шығар. Маған хатты кім жазар дейсің? Ешкім жоқ, ал саған қарақат жазуы мүмкін. Қой, қарақат олай жаза алмайды. Мүмкін саған басқа бір сыныптан жазған шығар. Мен сенімдімін, маған ешкім хат жазбайды. Айтып тұрмын ғой, бұл хат саған қарақат жазды деп. Сен қайдан білесің? Қарасай, хат қатесіз жазылған. Әрі күшті сөрттерген. Арқа-арқат бізде қатесіз жазады. Кітапты да көп оқиды. Әлде шын бе екен? Бірақ неге ол сөйтіп жазады? Енді бетіне келіп, жақсы көріп деп айта салмайды шығар. Неге айтпайды? Ой, сен де бір. Қыз деген ұялшақ болады ғой. Өз сезімді ең бірінші жеткізе алмайды. Сен енді айтпаған соң амалсыз өз жазып тұр да? Ол да мүмкін, иә. Сол үшін әрекет етсей? Қой ше, ұят емес пе? Ой, сен де бір, мен кеттім сыныпқа. Хатты кім жазған екен, жаман қызық болып тілше. Өтірікті петтетпеші сен ұға жазған. Ей, шын айтам, хатты жазған мен емес, мен кімге жазам? Ерназарға басқа кімге жазасың? Айтып тұрмын ғой, хатты жазған мен емес, Ерназарға мүлде жазбайтында едім. Сыныпта екеуміз ақ қой, мойындасаңшы, сен ғой жазған хатты. Кім біле, мүмкін, сен шығарсың хатты жазған, ешкім біліп қоймасын деп, маған аударып қойған шығарсың. Менде хат жазатын адам жоқ, сенде бар. Кім айтты менде бар деп, неге осы Ерназарға қоса беренсіңдер, ұнамайды ол маған. Енді Ерназар ғой сенің асты үстіңе түсетін. Сендер просто бәрін басқаша түсінесіңдер, біз жай доспыз. Баяғыда кинода көргем, махаббат достықтан басталады деп. Ондай жоқ бізде, болмайды да, и вообще хатты жазған мен емес. Мейлі, сенді сағым. Маға хат жазып жүрген қай жігіт екен, а? А, хат саған жазылған ба? Иә, маған жазылды. Көрініп тұр ғой жазылғаны. Кім айтты саған де, мүмкін маған арналған шығар. Ой, қош саған кім жазады хатты? Ал саған кім жазады хатты? Білмеймін, жазатындар көп қой. Маған да жазатындар көп шығар. Хат маған жазылды, себебі мен өте әдемімін, анам солай айтқан. Енді менің де анам маған солай айтады, менің қызым мен әдемі деп. Сенің анаң еркелету үшін тас салған ғой. Ал сенің анаң қалай айтады сонда? Менің анам по факту айтады да. Аналар үшін балалары бәрінен де әдемі. Енді мен анам үшін емес, барлық адам үшін әдемімін. Кеттік сыныпқа барайық. Жарайды. Азылдыр есіңді айтшы, хатты кімге арнап жаздың, и қайдан көшірдің? Қай хат? Жаңағы хат айтам. А, ол ма, ешерден көшірмедім. Сонда кімге арнап жаздың? Өй, сен асықпай соңына дейін тыңдашы. Мен оны ешерден көшірмедім. Себебі ол хатты мен жазған жоқпын. Шынымен сен жазған жоқсың ба? Шын айтам, мен емес. Онда ақты ұстап айтшы. Не, ақты ұстап айтып отырым. Хатты жазған мен емес. Енді сендің бе? Онда екінші қолыңды екі ұстап тұрған жоқсың ба? Міне екі қолыммен ақты ұстап отырмын. Сендің ба? Қызық, соңында кім жазды екен ол хатты? Не қыласың оны? Енді маған осынша сөздерді арнап хатты жазып жүрген жігітті білеуім керек қой? Кім айтты ол саған жазылған деп? Ішім сезіп тұр. Енді сол ішінен сұрап көрсе, кім жазған сезсінді? Кетші бар. Саған, саған, на, саған. На, саған, саған, на, саған. Асыласын. Бұнда не мейрам болып жатыр? Нау, сізге. О, рахмет. Бүгін мейрам ба? Бүгін ешқандай мереке емес. Бүгін айлығым түскен. Біз үшін айлық түскен өз мереке.
Сол қуанышымды балалармен бөлісіп жатырмын. Рахмет әрине, бірақ сол ақшаға өзіңізге бір нәрсе алып алмадыңыз ба? Мен бойдақпын ғой. Бойдаққа не ақшаға жеттейсіз? Осы балалар ертең күнгі елдің болашағы ғой. Осы иткершілікпен жүргеніміздің бәрі сол үшін емес пе? Айя. Біздің мектеп сізді қарауыл қып қойып қорғыпты ғой. Одан да сізге бір сабақта мұғалім болу керек еді. Менде диплом жоқ қой. Мен мектепті бітіре сап жұмыс істеп кеткем әкешіме көмектесейін деп. А, дұрыс. Мен онда бара берейін е? Айя, жүре беріңіз. Е, болды, аман болсын. Ата-анасы үшін өз болашағын, ал балалардың болашағы үшін қазіргі сәтін құрбан етіп жүрген сабазым ай. Жігіт болса осындай болсын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіздер ме? Қосымша сабақ бастаймыз. Дархан ағай сізге де сыйлапты ғой? Иә. Дархан ағай арам адам екен ғой. Бізге чупа-чуп сыйлап, сізге шоколад беріпті. Андағы не сөз? Өзіңнен үлкен адамға сондай әңгіме айтуға бола ма не? Кешіріңіз апай, ойнап айттым ғой. Ойнайтындай не, Дархан ағайларың сендердің құрдастарың ба? Қосымшаға дайынсыңдар ма? Кешегі үйге берген тапсырманы орындап келдіңдер ме? Иә, апай, бәріміз түгел орындап келдік. Онда жинап беріңдер маған. Бәрі қалам сап болса күшті бітіреді, ә? Айша, таратып бер. Апай? Е? Yeah. Менде барлығы дұрыс қой, неге менде төрт деген баға? Мені күнде сөйтіп, сіз бәрі дұрыс, бірақ алған баған төрт. Үйткені? 5 деген баға алу үшін бұл тым аз. Сол үшін де сендерге қосымша сабақ ұйымдастырып отырмыз. Жарайды, сендер сабаққа дайындала беріңдер, мен барып оралып келейін. Жарай ма? Шуламай тыныш отырыңдар. Осы апай қоды е? Кеуге шықпағаннан ғой. Е, қойы, олай атпасай. Шын ғой. Жасы болса, 30-да кеуі де жоқ. Сол үшін бар үшін бізден алады. Жоқ, ол кісінің просто ұстанымы солай. Енді ол кісі өз ұстанымын ауыстыру керек қой. Бостан-босқа біз қиналып жүрміз. Ой, дауырға бермеңдерші. Негізі бағалауыш қаласы сол үй тапсырмасын орындап, негізгі сабаққа дайын оқушының алатын бағасы 4, ал қосымша мәліметтің ізденіп келген оқушының алатын бағасы 5 алады. Тыныш, апай келе жатыр. Қазір қай сабақ? Марат ағайын сабағы. О, демалат сабақ екен ғой, екі есеп шығарып берсең болды. Сендер бүгін Марат ағайды көрдіңдер ме өзі? Жоқ, байқаған жоқпыз. Онда бүгін сабақ болмайды деген сөз ғой, иә? Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіздер. Қазір сендерде Марат ағайдың сабағы ма? Иә. Олай болса, үй тапсырмаларыңды алып шығыңдар. Бүгіннен бастап мен сендерге сабақ беретін боламын. Үйткені Марат ағайларың сырқаттанып қалыпты. Апай, бізде үй жұмысы жоқ. Қалай жоқ? Сонда ешқайсың орындаған жоқсыңдар ма? Жоға, просто ағай үй жұмысына ештеңе бермеген еді. Қалай ештеңе берген жоқ? Сендер мен алдап тұрған шығарсыңдар. Жоқ, біз шын айтамыз. Бізге Марат ағай мүлдем үй тапсырмасын бермейді.
Sonda barlığı esepti sınıfta şıkarıp tastaysındar mı? Çok, iki esep ana şıkaramız. Kızık ekken. Bir türlü metodika. Şaraydı, dapterlerinde alıp şığındar. Sabahka dayınılayık. Apay, kança esep şıkaramız? Barlığı esepti şıkaramız. Kalgan ne tapsırmasını alıp ketesindar. Sender menin sınıfım siyaqtı olmaysındar mı? Olar barlığı esepti sınıfta şıkaratta. Kalganın yüge üyü tapsırması retinde alıp keted. Tüy, bastaldı. Selametsiz be. Selametsiz be, ne mesele? Mağam parta tasağınca iki okuşu beres be. Jarayt. Ernazar, Rasul, para koyunlar, kümektesişlerindir. Rahmet. Jırındır kettik. Kalganımız sabahka dayındalayık. Ağay, siz bizde al kettiğiniz jaksı boldı oy. Ayıpsa, kalı kutuluğumuzdu bilmeyi oturuyorduk. Oy. Özlerin jalka olanasındar da sabahtı okumaysındar. Sütüysünler de ağam muğalimdir çamandap şılasındar. Ben negiz kınam bar özlerinden go. Ayıpsa, senlerin muğalimderin degen keremeye tapay go. Eğer de menin muğalim sonday olsa, men sabah kayta kayta okuyup üretinim. Haydağa jağa kermet apay öz bir rusqaq özün sınımını maqtay beret maqtay beret. Mine sendering apayların rusqaq pa ne? Rusqaq degen özü jay qoy. Ötçe rusqaq apay qoy. Rusa berip rusa berip kege de timi qaldı qoy. Balar endi osı sözün ne kereki bar? Men muğalim degen ustaz degen jalpa ulp janaşırı. Olar senderdi bolsun tolsun dep oqıtat. Ve senderge ursa da sender jaqsı adam bolsun deydi. Ağay, al siz mektepte neşeye okuğansız? Ben mektepte kızılğa bitirgem. Ne? Siz onda özdükte okuğansız ba? Ya, ben özdük okuğam mektepte. Onda nege karaulğa bar, kor bolup jürsiz? Ya, kim aytı men karaulğa bar, kor bolup jür dep? Mağan özme osı jumısım onaydı. Onısına osı mektepke gelip, sendердин apayларың сияқты керемет адам жолықтырдым. Эй, оны қоя беріңдер. Жүр, мен сендерге бір қызық көрсетем. Нахаты кеше тастап кеттіңдер ма не? Жоқ, ол хат менде тұр ғой. Сонда мына жаңа хат па? Аш, оқышы. Сәлем қат. Сіздің нұрлы бейнеңізге көз алмай қарап тұру қандай бақыт еді шіркін. Бұл пәниде сіздей қызды жолықтырып, өз көзіммен көрген мен қандай бақыт едім. Сіздің қара юбкаңыз бен үстіңізге киген жемпіріңіз қандай керемет еді. Сізге құйып қойғандай жарасады. Киім сіздің емес, сіз киімнің ажарын ашып тұрғандайсыз. Сізді дәл сол қалпыңызда сипаттау үшін жазушы болу керек шығар. Құр қара сөзбен жеткізе алмайтыным анық. Сіз сондай әдемісіз. Той, мына жігіт кім екенін айтпай ма, кімге арналғанын қалай білеміз енді? Ол бала бұл сыныпта бір ғана қыз оқиды деп жүрген шығар. Мүмкін атын жазуды ұмыт кеткен шығар. Жоқ, ол бала хатты тек маған артына жазылғаны көрсеткісі келген ғой. Қалай саған? Барлығын бірдей кеніп алғансыңдар ғой? Мүмкін маған шығар. Кім айтты сендерге деп бұл хат маған арналған? Кім екен ола? Ұстап алсам аямайым. Не үшін? Менің сыныбымдағы қыздарға хат жазатын қандай қақысы бар? Осыдан білейінші, ұстап алсам аямаймын. Бір емес, екі емес қоймады ғой мына бала. Туй, қарақат, хатты көрінген жерге таста бермей, егесіне бересі? Не тағы да хат тұр ма? Өтірік тупит етпеш. Қане, ашшы, оқыш, не деп жазып тұр? Білесің бе, сенің нағыз ерміңізділігің мені әр қашан тәнті етіп жүреді. Барлық адамға қол ұшын созуға дайын тұрасың. Барлығына пайдам тисе екен деп жүретін адамзаттың асылысың ғой. Сен нағыз ерсің.
Сенің аузыңнан естігім келетін сөздер өте көп. Ал сен ол сөздерді ән айтпай жүрсің. Ерназар, енді айтсаңшы керек сөздерді. Түй, тағы да бастадыңдар ма? Қашанға айтам, ол хатты да, бұл хатты да жазған мен емес деп. Мен де түсіндіре алмай келе жатырмын ғой мыналарға. Болды енді. Қойындаршы жасыра бермей. Е, қарақат Ерназардың ұнататын көріп тұр ғой көзіне. Енді сендердікі дұрыс па? Әне ренжіт қойдыңдар ғой. Бар енді төлеген, ана жібегінде жұбат. Ренжімеш олар жай әзілдесіп айтты ғой. Кетші жоламаш менің жаныма. Енді не ғой? Кетші дедім саған. Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Жасынап жұқа киініп аласыз, жаурап қалған шығарсыз. Иә, аздап даланың аязы біраз қысып тұр екен. Енді қыс ауасымен ойнауға болмайды ғой, ауырып қаласыз. Жаурап тұрсаңыз жүріңіз, менің кабинетіме бар, кофе ішіп алайық екеуміз. Иә, негізі жақсы болар еді, бірақ мен қазір сабағым бар, сыныбымды да түгендеген жоқпын. Бірақ қал десеңіз қалуға болады. Жоқ, сабағыңызға бара беріңіз. Мен қазір кофені артыңыздан алып барып беремін. Жоқ, мен қалжыңдағам ғой сізге. Жарайды, рахмет. Әуре болмаңыз. Жоқ, оның әуре болатын түгі жоқ, мен алып барып беремін қазір. Жарайды. Білім беруге асық баратқан ұстаз қалай жолынан тоқтатасың? Әйтпесе қара кешке дейін кофе ішіп отыруға дайынмын ғой. Әттең тоңын келте сай дейді. Тоқ шіркін-ай, маған хат жазып жүрген қандай сері жігіт екенін көргім кетті ғой. Кім айтты оны саған жазып жүр деп? Енді көрініп тұр ғой, менің суығыма тамсанып отырып жазғаны. Жоға, ол менің суығыма тамсанып отырып жазған ғой. Қателесесің, сипаттауын қарасаңшы, тура мен ғой. Не болды бір кішкентай хатқа бола таласып? Мүмкін басқа біреуге жазылған шығар? Сен араласпаш, қыздарды бәрі бір түсінбейсің. Енді сендердікі дұрыс па? Аты заты белгісіз хатқа бола таласып отырсында. Қалай белгісіз, өзінде біліп тұрсың ғой, хат маған арналып жазғаны. Әне тағы да басталды. Тоқташ, осы хатты жаз жүрген сен емессің бе? Кім? Сен маған осылайша ғашық болып қалып, құпия хат жіберіп жүргеннен саумысың? Кетші, махаббат біздің не теңіміз? Бізге қазір сабақ оқу керек. Хаттың кім, қайда, кімге екен талқылап отырмай. Шынында түсен ғой, е? Мен қуады ғой. Шын айтам, мен емес. Оф, сен болып шықса не істер едім? Сен сонда мені менсінбей тұрсың ба? Көрерміз. Қырқат, сен әлі ренжіп жүрсің ба? Мен жа әзілдегенім ғой. Әзіл деген ондай болмайды, әзілге адамдар күледі, жыламайды. Енді білемін, мен артық кетіп қалдым. Кешірші мені, мен шын айтам, мен жа әзілдік едім. Сен әзіл деген жоқсың, сен мені мазақтадың. Мақыл, иә, кешірші мені. Мақыл. Ой, бұй, мына сені кешірген емес, әлі ренжіп тұрған мақыл ғой. Бір кешірген адам ұқсап айтсай. Ой, жарайды, болды. Мен сені кешірдім, Расул, болды ма? Я, болды. Бір нәрсе сұрайыншы, сен тек шын айт. Ал сұраш, не болды? Сен шынымен хат жаздың ба? Тағы да бастадың ба? Айтып тұрмын ғой, хатты жазған мен емес. Не дейсің? Жо, жай, іштеңке. Қарқат, қалай ойлайсың? Онда мен жаздым екен, а? Білмеймін, ол хатты кім, қашан, қайда, кімге арнап жазылған маған қызық емес. Вообще саған не үшін керек ол? Жай, просто қызық қой. Кеше бір хат, бүгін тағы бір хат. Сонда қарақат маған шынымен ғашық болған ба? Мә, қыздар маған ғашық болған қызық екен. Абыратын жауап ретінде хат жазайын ба? Тоқта, ол болмаса ше қайтемін. Бірақ ол екен анық қой. Одан басқа кім хат жазады? Мынау хат деп отырма. Иә, солай деп отыр ғой. Сонда осы жігіт екен ғой бізге хат жазып жүрген. Бізге емес, маған жазып жүрген.
Kim aytı sağan dep, kazır özüne sorak kimge eken? Ey koy, uyaltasın közünen körüm, tur koy, uyalganı. Bırak turu hat jazatın bağağa da oksamaydı ya. Hat jazatın balanın türü kanday bolu kerek. Ne kızlar? Ne de bu kubresi otursunlar? Ana baladan sorap kürş, hatı kimge jazıp jür ekenin? Aa, osı balama hat jazıp jürgen. Jana öz aytı koy, barsay, söylesey, ustap alsam ayamayım jep jatır edin koy. Endi ayamaytın ayamayım koy, prosta ülken balada. Uy, sen bak bizim kızlara hat jazıp jürgen. Ne? Ötürük tupit etpeş. Кетші бар, жынды ма? Не, сен де кітапханаға келетін болғансың ба? Я, сен секілді. Әдемі хатты жазу үшін көп кітап оқу керек қой. Уф, тағы да бастадың ба? Жарай, жарай, қойдым. Сонда хатты жазған кім екен? Мен де жазыпсам, сен де жазыпсам. Мүмкін басқасыңтың қыздары жазып жүрген шығар. Е, тоқта, оны кім жазып жүрген білуіміз керек қой. Не үшін? Хат саған емес, жазғанда сен емес, саған не келіп кетері бар? Басқасыңтағы қыздар болса, олар тоқтату керек қой. Олар кім соншалықты біздің ұлдарымызға қызығушылатын? Не, қызғанып тұрсың ба? Енді олар біздің сыныптағы балалар ғой. Ондай өтірік қызғанышты қойындаршы, бәрібір мектеп бітіргесін екі жаққа кетесіңдер. Одан да сабағыңды оқы. Бұл да бір ақыл сұқалады ғой. Мына ғашықта телефон жоқ па? Хат жаза береді ғой. Не тағы да хат тұр ма? Кәні ашып оқиық та. Сіздің жылы шырай мінезіңізге үлкен рахмет айтам. Адамдарға әрдайым қорған болып жүресіз. Кейде сізді сол бір өзге адамдардан қызғанып та қалам. Тек маған ғана қамқорлық жасаса екен деген бір албырт той мазалап қояды. Сіз менің хатымды күнде оқып жүрсіз деп үміттенемін. Егер оқып жүрген болсаңыз, жауап беруіңізді өтінемін. Қандай жауап болса да естуге дайынмын. Әйтеуір жауапсыз қалмаса болды. Сразу айтайын, мен емес, жігіттер жауап берсеңдерші, енді ана қызды қинай білмей. Кім екен білсек жауап беретін едік қой. Білмей жүрміз ғой кім екенді. Мына хат күннен күнге дейін қызық болып жатыр, е? Қызығы несі, миды ашытып бітті ғой. Кім кімге жазды деген оймен бір-бірімізден күдіктеніп өлетін болдық қой. Саған арналмаса спокойно жүре білсей? Менің кішкене үмітім бар. Біздің құпия сері жігіттен тағы да хат келіпті қыздар. Ол қайтпайтын бала екен ғой. Тыңдаңдар, оқимын. Маған сіздің көз тартар керемет көрінісіңізден бұрын мінезіңіз өте қатты ұнайды. Құдай бар сұлулық пен керемет мінезді бір сізден аямағандай. Ергезегі үшке дейін дейді ғой. Мен сізге осымен үшінші рет хат жазып отырмын. Бұл хатымда жауапсыз қалмас екен деген өтінішім бар. Осы және алдыңғы хаттарыма бетпе-бет жауап берсеңіз екен деймін. Ол үшін түскі үзіліс кезінде акцияға келсеңіз екен. Мен сізді сонда күтетін боламын. Мүмкін сізге арнап алған алтын сақинаны да сонда тағып қалатын шығармын. Мынау еще кездесуге шақырыпты ғой. Түкте фантазиясы жоқ екен. Акциял нес? Енді қайда барайын деп едің, бесіктен белін шықпай кафе аралайын деп едің? Жоқ, бұл адамда қызық ей. Жауап беру үшін кімге жауап беретімізді білеміз керек қой. Кім екенді білмесек, қалай жауап береміз? Бір құлып қалған қиялы біреу шығар. Примерно дорамаларды көп көрген бала ғой.
Çok kızlar barasındar mı kedesüge? Kerek jok. Mına var bara bersin. Oy bay, akta zalga kedesüge men de barmaymın. Menin jigit ben kedesetin vaqtım jok. Bir şıkattı. Eğ şıkıtım, bu zolda jawapsız kalatın boldun goy. Kişi sabahla alıp, kıyın tapsamalı birgen, kalan orta alsın. Men onu istegen jok mu? Mağın onu ağam bolısın, kıyın emes bu. Sen ülken bolsan da söz ıkpaydı ekensin. Kim? Anav. Men be? Ya. Men sana ne istedim? Nege sen bizden kızlara hat yazıp jürsün? Kanday hat? Nege mağın kayta-kayta kele beresin? Mine mına o hat. Sen kışkentaylarına kızgattın boğansın ba? Boğmurun, birinciden bu hatı jazman men emes. Ekinciden men kışkentaylar kızıkpaymın. Endi bir et kelsen ayamayın bar, ket bar. Yen sen bizim kızlara hat yazatın bolsam men de ayamayın. Körek şuna hatı kim jazdı eken? Дархан мырза. Күтө турыш. Кайда кетип бара турасыз? Мен акцияга. Жайша? Жай бир көрүп кайтайын дегем го. Мен сизди кешеги кофеңиздин карымтасына шайга чакырсам ба дегем. Шай болсо болот, э? Я. Онда жүрүңүз, мен сизди мектептин асханасына конак кылайын. Хаттың иесі кім екен, қатты білгілерің келе ме? Менде шыққаны. Менімізде шыққаны. Мені деп кеттіңдер, хаттың иесі кім екен білу үшін сыныпта отырып аңдайық. Табылған ақыл онда хатты қалтыр жүрген сыныпта аңдайық. Сонда нешеге дейін отырамыз? Кешке дейін отыратын шығармыз, хаттың иесі келгенше. Сол кісі тезірек келсе екен? Онда сабақтан соң қайтып кетпеңдер. Тамағыңыз үшін рахмет. Өте тәтті болды. Маған серік болғаныңыз үшін өзіңізге де рахмет. Мен енді жұмысқа бара берейін, е? Иә, жолыңыздан бүгін. Рахмет, тағы да тамағыңыз өте дәмді болды. Ас болсын. Рахмет. Келесі жолы міндетті түрде шақырамын. Мен қатымды оқымаған ба сонда? Тағы да хат жазу керек болды. Мынау менің соңғы хатым. Жауап бересің деп үміттенемін. Ертең таңертең келіп, осы хатты көретін боласың. Ал мен кеттім. Ама бізге хат жазып жүрген. Хат маған емес екен. Точно анық болды. Айша хат саған екен. Жоғы, маған арнап жазуын мүмкін емес. Тоқтандар, видеоға түсіріп алдыңдар ма? Иә. Енді болды. Ол кісіні қолға түсіреміз. Сөйтші айтшыны кісіге бізге хат жаза бермесін деп. Главное, сендермен қасында жүре берсендер. Не үшін өзің барда айтып-айтып тастасай? Енді просто үлкен ағайда. Қорқып тұрсың ба? Не? Жоқ просто. Жарайды, айтам. Так. Қазір Дархан бұл сыныпты кілттеуге келеді. Сол кезде ол міндетті түрде бүкіл сыныпты тексеріп шығады. Сол кезде ол осы хатты тауып алу керек. Так, бұны бір жерге қою керек. Қайда қойсам екен? Иә. Вот. Осы жерің қайла. Ал, Дархан, осы жолы маған жауап қайтармасаң, менен точно айырыласың. Айттым ғой сендерге, хатты жазған мен емес.
Негізі сәл жастау апайды тосқан едім. Мына апайдың вкусы не бәле? Кішкентай оқушыларына қызығып жүргенісіңіз. Ол апаймен сөйлесу керек. Нау деген қылмыс қой. Бауыр, не істеу үшін деп қайтпағансыңдар, кеш болды ғой. Ағай, сізбен бір әңгімеміз бар еді. Айта беріңдер. Ағай, сіз барып тұрғаны ұятсыз екенсіз. Басқа-басқа сізді мұндай адам деп ойламаппын. Мен балалар не болды айтсаңдаршы түсіндіріп. Не осы хатты көрсеңіз өзіңіз түсінесіз. Бұл хатта тұрған не бар екен? Ұнаттым, жаздым. Енді біздің сыныпта қыздарға жазу керек па? Кім айтты сен санымда қыздарға жаз деп? Енді кімге жазыңыз? Айгүлге? Сіз сонда біздің апайға хат жазып жүрсіз ба? Енді басқа кімге жазам? Өзіңіз қызық адамсыз, неге телефоннан жаза салмайсыз? Просто енді менде телефон жоқ қой. Ағай, ғашық болсаңыз, хат жазып емес, бетіне барып айтсаңызшы, бірде біреуін апайда оқыған жоқ. Енді ол... Сәлеметсіз бе, апай, сіз боссыз ба? Сәлеметсіңдер ме? Айта беріңдер. Апай, сіздің бұл жасап жүргеніңіз қылмыс екенін білесіз бе? Хат жазудың несі қылмыс? Апай, енді бойдақ екенмін деп кішкентайлар қызығуға болмайды ғой. Айша, біз үлкендерге қызықпаймыз. Біздің вкусымыз басқа. Бұл хат сендерге арналған деп кім айтты? Жала жабатын болсаңдар, алдымен анық қанығын біліп алып, сосын келіңдер, ұқтыңдар ма? Сонда кімге арналған бұл хат? Сенің шаруаң болмасын. Мен сендердің алдарыңда есеп беруге міндетті емеспін. Бар қайтыңдар үйлеріңе. Сізге айтар бір ақылым. Енді біреуге хат жазатын болсаңыз, телефон арқылы жазыңыз. Әйтпесе, біреу оқып қояды. Сондай ақылдысыңдар ма не, а? Бар дедім сендерге. Қайтыңдар! Сәлем қыздар, сәлем қарақат. Сыныптағы балалар қайда? Сыныпта шығар, не болды? Жай кешірім сұрауға келген едік. Олардан не үшін кешірім сұрайсыңдар? Біздің сыныпқа күнде бір хат тастап кетеді. Соны сенің балдарың деп ойладық. Асыл Төре біраз әңгіме айтып тастапты. Сөйтсе хатты кім жазған? Дархан аға екен ғой. Бізге емес, біздің апайымызға жазды екен ғой. Дархан ағай, телефонмен SMS жаза алмай ма? Сол телефон жоқ қой. Болды. Сыныптарыңа бара беріңдер. Мен өзім айта салам. Жақсы, рахмет. Пока. Сау бол. Сәлеметсіз бе, апай. Сәлеметсіңдер ме? Бізге өз уақытыңызды бөле аласыз ба? Айтып көріңдер. Бізбен бірге акті залына жүріңізші. Неге? Онда бірден болып жатыр ма? Бақытты болашаққа бір қадам атты концерт болайын деп жатыр. Мәссаған. Маған ешкім ештеңе айтқан жоқ. Біз айтып тұрмыз ғой, апай. Жүріңіз бақытты болашаққа бір қадам жасап көрейік. Жарайды, жасасақ жасайық. Сәлем, қалайсыз? Сәлем, түсі. Айгүл, мен сізге көптен бер бір нәрсе айта алмай жүргенім. Айтыңыз. Мен сізді алғаш осы мектептен көргелі, жалпы мен бойымда бір сезім пайда болды. Сіздің өзіңізге тән сұлулығыңыз, бойыңызда қыз баласына сай нәзіктігіңіз, осының барлығы мен күн өткен сайын жайлап-жайлап бауырап алды. Мен сізге айтайын дегенім, кез келген адам өмір жолында бақытты болуға лайықты. Сол бақыт жолында менімен бірге жүруге келісесіз бе? Әрине.
Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.